облысқа Астана қаласынан 14 көлікке тиелген 8 тонналық гуманитарлық көмек келді. Оны ел ордалық такси жүргізушілері өздерінің жеке көліктермен Петропавлға тегін жеткізген. Сондай-ақ Жамбыл ауданының тұрғындары да тасқын судан зардап шеккен жерлестеріне 2,5 тонна тұрмысқа қажетті заттар жіберген. Гуманитарлық көмекті ерекше әлем жақсылық жаса қоғамдық қоры және қанат еріктілері қозғалысы жинаған. Олар көмек жинауды осыдан бір апта бұрын бастаған. Нәтижесінде 8 тонна зат жиналып, таңғы сағат 7-лер шамасында Петропавлға жеткізілді. Вчера нам была привезена. Орталыққа азық-түлік, тұрмыстық химиялық заттар, төсек орын, киім-кешек, аяқ киім сынды заттар және помпалар жеткізілді. Жалпы мұнда гуманитарлық көмек сақтауға арналған 3 бөлме бар. Азық-түліктерді, киімдерді және химиялық заттарды бөлек-бөлек сақтаймыз. Тауарлардың бір бөлігін ең алдымен Есіл ауданына жібереміз. Жалпы бірінші кезекте заттарды қатты зардап шеккен отбасыларға таратамыз. Артылып жатса, мұқтаж жандарға біртіндеп үлестіріп шығамыз. Сондай-ақ Петропавлға Жамбыл ауданының тұрғындары 2 күннің ішінде 2,5 тонна зат жинап жеткізді. Және 250 келі болатын 5 қойдың еті бар. Ал әкелген заттарды реттестіруге тұрғындарда белсене көмектесіп жатыр. Оның ішінде жасы үлкені де кішісі де бар. Я Милана, из города Петропавловска. Мен Петропавлда тұрамын, жасым 11-де. Облысымызды су басып жатқаны маған да ауыр тиді. Кішкентай болсам да пайдам тисін деп осында келдім. Біз мұнда әкелген заттарды санап, бөліп, реттестіріп жатырмыз. Помогаю. Мен көмектесу үшін Булаев қаласынан келдім. Облысты су басып жатқанда қарап отыра алмадым. Заттарды тасу керек болса тасыймыз, тарату керек болса таратып шығамыз. Септігім тисе болғаны. Жалпы бұл жерде барлығы 30-дан астам ерікті жұмыс істеп жатыр. Асмури Абдулла, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.